ұстаздар, қонақтар және мектеп оқушылары. Еліміздің тәуелсіздік күні баршаңызға құтты болсын. Бабалардың арманы, аналардың тілегі болған бақыт, тәуелсіздік 20-шы ғасырдың аяқталар тұсында біздің маңдайымызға дарып, алақанымызға қонды. Азаттық деген осынау қасиетті ұғымды жақындату үшін талай елім дегендердің жаны қиылды. Алайда арман болған егемендік сағымға айналды. Қазірде таңымыз тәуелсіз, ертеңіміз егемен деп білеміз. Добрый день, дорогие друзья! На протяжении многих лет живет и процветает наша Родина, Республика Казахстан. Родина – это самое важное, самое дорогое и всеми любимое слово. У каждого человека есть своя Родина. Под этим словом мы понимаем нашу школу, детский сад, свою семью, свой прекрасный город, всю нашу огромную Республику Казахстан. 16 декабря весь наш народ Казахстана отмечает праздник День независимости. Что означает слово «независимость»? У каждого человека есть свой день рождения. День рождения есть и у нашей Родины. Independence is our happiest issued by the grace, great mercy of God, the eternal value of our people. All the achievements that we have made due to the independence. For 25 years of the welfare of the country has made huge work on modernization of the state language in our culture and in the business. Education, science, health and sport are particularly developing in our country. Independence is the most sacred value for all Kazakhs, the beginning of this new era in the history of independence of the young state. Therefore, a special meaning of independence. Congratulations with Independence Day! Welcome to our educational hour. We congratulate you with 25th year of Independence Day. Алғы сөз мектеп директоры Сәдуақасов Сабыржан Өмертаевичке беріледі. Қайырлы күн құрметті мектеп қауымдастығы. Мектеп қауымдастығы себебі бүгін осы залда біздің әріптестеріміз, біздің оқушылар және ата-аналар бізді осындай үлкен шарамен бөлісіп отыр. Әрине, мен қазақпын деп кеудесінде жүрегі соққан қазақстандық азаматтардың барлығы үшін бұл күн өте ерекше. Себебі 25 жыл бұрын осы тәуелсіздікті армандаған біздің азаматтарымыз осындай үлкен сыйды бізге тарту етті. Сіздер білесіздер, сонымен қатар осы 16-90 күні 90 оқиғасына 30 жыл толады. Әрине, биылғы жыл осындай біздің ұлы тарихи оқиғаларға толы жыл. Сол себепті біздің ата-бабамыздың біздің сыйға әкелген тәуелсіздігіміз әрқашан мәңгілік болсын. Отбасыларыңызға денсаулық, оқуларыңызға жақсылық және тек қана бақыт тілеймін. Мерекелеріңіз құтты болсын. Енді дәстүрге айналған жалпы осы еліміздің 25 жылдық тәуелсіздігіне байланысты Қазақстан Республикасы бойынша тіпті әлемде көптеген шаралар өткізіліп жатыр. Бұл шаралардың басты мақсаты тәуелсіздігімізбен мақтан тұту, соны паш ету. Ендеше біз осы тәуелсіздік қарсаңында мектеп ұжымы бойынша 25 азаматқа алғысымызды білдіргіміз келеді. Соны қалдыруға біз ойлағанбыз, қазір мектеп оқушылар ұйымынан азамат болса қасымызда тамаша болады. Енді сіздер өздеріңіздің шәкірттеріңізден мақтау қағазын алған әрине ол үлкен мәртебе. Ал қысқасы, ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы қарсаңында жас ұрпаққа білім мен тәрбие берудегі жеткен жетістіктер, білім берудің мазмұнын жаңарту бағытындағы еселі еңбегі ұстаздық жолдағы шығармашылық табыстары үшін Транжаликова Марзия Сырлыбайқызына алғыс білдіреміз. Сырмаған база Жетебаевнаға беріледі. Қазақстан алғыс хат Мұртанбаева Айсұлу
алғысқан Есентаева Гүлнар Қабландиевнаға беріледі. Бекмұратова Лариса Айсонаевнаға берді. Алғыстан Утегенова Айжан Амандықовнаға берді. Динялиева Салима Улыбаевна Агербеда. Алгыстан Ниязалина Анастерикова Агербеда. Осылай алғыстардармен бізде ұстаздар мен қатар мектептің барлық ұжымы марапатталған. Алғысқа ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы қарсаңында өзіне жауапкершілікпен қарап мектептің дамуына үлес қосқан үшін Исмагилова Мариям Тангалиевнаға берді. Дәрісіне алғыстармен Өресбаева Гүлмахмет Ерсаевнаға алғыс білдірді. Осындай алғыстар арқылы Есейва Мақалайшанға алғыс білдірді. Алғыстар Тәмкеева Бибігүл Жұмабаевнаға берді. Дәресіне алғыстар Ашенова Гүлзада Сакиевнаға берді. Дәресіне алғыстар Денисенова Олжан Зинатулаевнаға берді. Дәресіндай алғысымызды Мердәлен Нұрман Амангердеевич бердіргізге. Өткендері барлық жарыққа жауап берсіңізге. Әрей, мектептің тазалық сіздің әріпістерімізге, мектептің қызметкерлерге байланысты, ол сіздерді де атап өткен. Долматова Наталья Леонидовнаға берілер. Олгыда сіздің сон. Дәресіне алғыстар Жұмагазиев Қаршыға Базарбаевич келді. Өшіметтеріңіз құрметті, достар, мектептің тазаларын мектептің қанды. Дәресіне алғыстар Бұрхан Бұлат Туманович келді. Бүгінгі бақтағы тазаларын мектептің қанды. Барлығымыздың оқушылармен ұстаздардың бір қала ішінде қозғалып жүрімізге біздің әрине жүргізушіміз өте жауапкершілікпен қарайды. Тұрманов Амангелді Қайырлаевичке алғыс білдіремін. Әрине мектептің тазалығы біздің апайларымызға да байланысты. Рауза Нусналимова алғыс білдіреміз. Қандай
на шахтамызда, Каратаева Айдын Болатбековна на шахтамыз. Алыстынбен Шалбаева Светлана Кашагановнага. Алыстынбенов Баякенов Касым Умаровичке. Әрине, сонымен қатар енді алғыс хаттың тағы бір шеті. Сіздер өздеріңіз білесіздер, оқушылар да және ұстаздар біз өзіміз барлық көп уақытымызды мектепте өткіземіз. Мектепте сабағымызда, жұмысымызда және ас тілде осы жерден ішеміз. Олай болса, біз осы тәуелсіздігімізді пайдалана отырып, Алиев ипподит жеке кәсіпкерге біздің тамаша ас мәзірлейтін ұжымға алғыс білдіргіміз келеді. Жүбе Алиев ұжымына алғыс білдіреміз жеке кәсіпкер. Астанадан келіп жүргізуші болып. Құрметті әріптестер, сіздер білесіздер, жалпы алған кезде Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымы жасалып жатқан жұмысты әрқашан бағалап отырады. Енді әр мерекелік шараларда біз ол кісілердің атынан, Күләш Нұғатайының атынан жалпы алғыс хат немесе марапаттау қағаздарын алып отырамыз. Дегенмен де біз осы жолы екі әріптесіміз сол деңгейге жетті, бірақ қағазда енді марапаттау хаты бізге жетпеді. Мен атап өткенді жөн көріп тұрмын. Почетная грамота Назарбаев интеллектуальной школы награждается Утилбаева Гүлжан Убайдуллаевна. То же самое от АО благодарственное письмо награждается Мухамбет Сагын Калжанова. Уважаемые друзья, учителя и дорогие наши гости, мы хотим еще раз поздравить вас 25-летием независимости Республики Казахстан. Пусть наша страна процветает и достигает больших высот. Пусть над нашими головами всегда будет чистое и голубое небо. Вашему вниманию, в честь 25-летия независимости нашей страны, мы представим сегодня для вас музыкально-театральную постановку «Бейбачелек Ойалаган Байтерек». Тәуелсіздігіміздің айтулы 25 жылдығына орай ұйымдастырылған «Бейбітшілік ұялаған бәйтерек» атты шағын қойылымды назарларыңызға ұсынамыз. Қабыл алыңыздар! Құрчайте!
шапса қанатын, тұлпа шапса тұяғын алатын, осынау кең байтақ жер, қазақ жері. Шығыстан шыққан күн, батысына кең даланы қимай-қимай батады. Сонда ясем жер, әскерлердің соқсы, қуғындардың қонысы, жоқ пен аштың мекені, қорқыныштың секемі болған. Алайда, алашқа ақ намысын үкілейтін, мұқтылардан үркіметін күн туан. Дүниеге сән құрып, жерді бақыттастыратын, мәңгілік елді қалыптастыратын ел туан. Сонда сөз болып бар.
Күлімсіреген күннің сәулесі тек қазақты ғана мейіріне құшақтап тұрған секілді. Солдырлаған солқын бұлағы көзіңмен бірге ән шырқайтындай. Бұлагердің дүбірі домбыраның үнімен үндеседі. Қасиетті топырағымның иісін айтсайшы. Тек бір ғана тілек. Жайдар аспанды қара бұлт шалмаса екен. Мен кішкентайымда түрпіс көретінмін. Түсімде мен Қазақ тәуелсіз еркін елмін.
91-де туылып мәңгі өлмеске шаңырақтың түндігін серпілемді. Байрағым бар көгімде самға ұшқан, ел таңбам бар көргендер таңға ұсқан. Барыш әлемге салдыртқан әнұранды жаралғандай жырым бар армақстан. Мен қазақпын, кендемес дарымдыдан, азаттықтың жолында жаным құрбан, елін сүйген ел басы 25 жыл, биік талай шыңдарды бағындырған. 5 ғасырдан асқанда ел жаңғырып, асу-басу белестен бел қалдырып, қадамыңды ширатып, ширек қазар, ұлы жолды бастадық ізінің. Бейбітшілік дарағын іздеген алып қырал құс болды. Ол құс қай ағашқа жұмыртқаласа да жауыз айдаһар тауып алады. Содан ашылған самұрық бейбіт елді іздейді. Дүниені шарлап ұшса құс қанаты талған кең өлкелі байда топырағы киелі қонағына төреге өжет елдің алып бәйтерегіне қоныстанып, алтын күнді өмір ағашына орнатқан десең. Қоғымда менің алтын күн, жер ана болып толғаттым, қазақтың арман астанасына барып, бәйтеректің төбесіне орнаттым. Good night.
бейбітшілік ялығам бәйтерек барылға тұзмен аяқталды. Сау, салаватта болғында. Тәуелдіңіздің 25 жылдыға баршамызға құтты болды. Құшағым бауырыға.